Мен Көктүркпін, қазақпын. Автор Бекет Қарашын. Мен қазақпын, арғы тегім Скиф бабам. Бұл деректі Геродоттан табалам. Кентавр мен дәстүрім бір, салтым бір. Менің тегім Тарғытайдан тараған. Сақтан сонау басталады дәурім, көкке мені табындырған Тәңірім. Қазақ деген алтын адам мен болам, хас тарихтың тереңінде тамырым. Мен қазақпын, ешкімге бас имеген, қарсыласын саз балшықтай илеген, барлық елін батыс пенен шығыстың бағындырып жалғыз өз билеген. Лидия, Рим, Қытай, Иран бәрі маған алым салық жинаған. Жан таласып тіршіліктің құны деп, қажет болса шыбын жанын сыйлаған. Мен қазақпын, ежелгі дай және дақ, адай менен таңбасы бір ол садақ. Таңба садақ талай ғасыр өтседі, тарихқа өз жебесін тұр қадап. Қазақпын мен, баяғыда ғұн едім, мен батысты дүркіреткен ғұн едім. Жазбаларда батырлығым аңыз боп, Европаны бағындырған ұл едім. Мен қазақпын, көктің ұлы түрікпін, басымды тек көк тәңірге иіппін. Көк шуланның ауызданып сүтімен, көк бөрімен, көк жалдармен біріктім. Мен қазақпын, құдырғырмын, қаталмын, дулу болғар хазар менен қатармын. Шырматылып ұршығына тарихтың, басқаларға татар болып атылдым. Мен қазақпын, оғыз әрі қыпшақпын, қанжарым мен қылышыма ұқсаппын. Ортасында тозақ пенен азаптың, ошағымның оты сөнбей қыстаппын. Мен қазақпын, татар әрі монғолмын, жорықтарда ат үстінде сан қондым. Өзге елде өз тағымды көтеріп, жарты әлемді бағындырған хан болдым. Берішпін мен қазақтығын сақтаған, алтын тақты билеуші боп аттаған. Өрім-өрім Еуразия жолдарын арғымағым аяғымен таптаған. Мәмлүк боп Сирия мен Мысырдың қан майданда сұлтаны боп ысылдым. Крестілер жорығында тоқтатып, күн шығысқа келместей ғып ысырдым. Мен қазақпын, жауынгермін, ноғаймын, ұлы дала иесімін, мамаймын. Жолым кескен жауларымды жоқ қылап, бірақ сәтте көзін құрттым талайдың. Мен қазақпын, сол баяғыда сақпын мен, бодандықтың бұғауында жаттым мен. Ал басқалар қырғыз қайсақ деп атап, қайта айналып қазақ атын таптым мен. Көрсем дағы қуғын сүргін ақтабан, қазақ деген болмысымды сақтағам. Сақтың мейлі, ұлы десін қайсақтың, мен қазақпын деп әлемге мақтанам. Мен қазақпын, жауынгермін, ұлықпын, қас жауында қарсы тұрған құрттым. Жеңіс туын Рейхстагқа тігетін, қазағымнан батыр ұл боп туыппын. Алла менің көк тәңірі көгімде, дінім менің жүрегімде төрінде, тағдырыма ризамын әрқашан қазақ болып келгеніме өмірге. Мен қазақпын, мың жығылып, мың тұрған, талай рет қанатынан қырқылған. Қайта түлеп, феникс құсы секілді, азаттыққа өмір бойы ұмтылған. Көрген азап тозағымда көп менің, күлге айналып, гүл боп қайта көктедім. Әлі алда толық азат ел болып, құлпырады көптен күткен көктемім. Қазақ болып өз-өзіме ғажаппын, бауырларға жырланатып мадақпын. Жарты нанын бөліп беріп өзгеге, талай ұлтқа болған бана қазақпын. Тартсадағы, кешседағы азапты, көрседағы бейнетім ол тозақты. Тарихта дастан болып жазылған, ешкім мәңгі жоғалталмас қазақты.
Қорқытпайды дұшпаным да жауым да, қорқыта алмас мені дүлей дауда. Қайта тусам, жоғалып жер бетінен, қазақ болып ораламын қауымға. Мен көк түрікпін, қазақпын. Я казак, небесный тюрк. Я казак, небесный тюрк. Автор Бекет Карашин. Я казак, все тот же скиф, стерегущий злато гриф, царь же скифский Таргытай, предок мой, не ложный миф. Я казак, а в корне сак, он степняк, и я степняк, сакский вождь в золотых доспехах, пращур, родственник, земляк. Был широким мой размах, я держал в своих клещах страны Запада, Востока, потому что я казак. Лидия, Рим, Китай, Иран, Вавилон платили дань. Я посредством длинной воли сделал длинной свою длань. Древний дай, все тот же дах, я Адай, то есть казак. Ведь тамга у нас одна, дальнобойный лук, садак. Я казак, все тот же хун, жил в Прикаспии как гун, покорив затем Европу. Я герой германских рун. Я казак, небесный тюрк, вольф, буря-каскар и гурк, человолка, человек, разрушитель, демиург. Я казак, то есть хазарин, кутургур, дулу, булгарин, но, запутав нить истории, на устах у всех татарин. Я казак, огас, кыпшак, меч, копье, моя печать. Среди злобы, мглы и стужи пламенеет мой очаг. Я казак, татар-монгол, конь мой, транспорт, ложе, стол. В городах, дворцах, горах я возвысил свой престол. Древний Берш, то есть казак, я и хан, и шахиншах, евразийские дороги протоптал мой аргмак. Я казак, султан-мамлюк, в руки взяв свой длинный лук, крестоносцев гнал с востока, без крестов, Кельчук и Брюк. Я казак, Ногай, Мамай, тот же вождь я волчьих стай. В визг, скуленье превратил шумный гвалт, собачий лай. Я казак, все тот же сак, попадал и я в просак. Стала Русь меня небрежно называть киргиз-кайсак. То тавро или тот же знак ставил на себя козак. Саакский он, кайсакский сын, пусть гордится. Я казак, я герой войны, казак, бравший некогда рейхстаг, и на нем я самый первый, водрузивший алый стяг. Я не набожный мамах, небо Тенгри моя Аллах, глядя ввысь на синеву, восклицаю: я казак. Много я врагов знавал, битым был и правил бал, потому что я казак, вольным был, свободным стал. Я от воли и свободы претерпел и смерть, и роды, но до истинной свободы мне нужны эпохи, годы. В благодарных мне сердцах благороден я, казах, ибо много спас народов, приютив в своих домах. Я все видевший казак, не грозит теперь мне крах, так как я увековечен и в истории, и в стихах. Мне неведом мелкий страх, даже будущий мой прах с того света проревет гордый клич мой: я казак.
Мен көк түркпін, қазақпын. Я казак, небесный тюрк.